Ливиядағы су тасқынан ажал құшқандар саны 20 мыңға дейін жетуі мүмкін. Бұл туралы Дерна қаласының мэрі айтуда. Қазірдің өзінде дауылдан 6 мың адам опат болғаны нақтыланды. Ал 10 мыңнан астам іс-түссіз кеткендер есебінде. Естеріңізге салайық, Ливияның солтүстік шығысында көтерілген күшті дауылдан 2 бөгет бұзылған. Топан су шағын аудандарды тұрғын үйлермен қоса қопарып теңізге алып кеткен. Жерорта теңізіне ағып кеткен адамдардың мәйіттері қазір жағаға шығып жатыр. Ливияның солтүстік шығысында ойран салған Даниэль дауылынан Бенгази, Сус, Альмадж қалалары қатты зардап шеккен. Әсіресе 125 мың тұрғыны бар Дерна қаласындағы жағдай жаға ұстатарлық. Онда 2 бөгет бұзылып, барлық ауданын су шайып кетті. Қазір ондағы қайтыс болғандар мен іс-түссіз жоғалғандардың нақты саны әлі де белгісіз. Бүкіл қала қирады. Опат болғандардың денесі үйінде астымен теңізде әлі де бар. Зираттарда орын жоқ. Кейбір марқұм болғандарды өзгедің өкілдерінің бейіттеріне жерлеп жатыр. Біз қазір қиын жағдайдамыз. Барша жұрттан көмек сұраймыз. Қаланың сиқы адам шошырлық. Көшелері қирандыларға, тамырымен жұлынған ағаштарға, қалқып жүрген көліктерге толы. Адамдар туған туысын таппай зар жылап жүр. Қала билігі де тездетіп марқұмдарды іздестіру үшін көп күштің қажет болып жатқанын хабарлады. Әйтпесе, түрлі жұқпалы дерт тарауы мүмкін деп қауіптеніп отыр. Ал тұрғындар бұл апатқа жергілікті билікті кінәлауда. Су тасқыны кезінде әпкем мен оның бүкіл отбасы мерт болды. Бұл жағдайға мыңдаған адамның өліміне билік басында отырғандар жауап беруі тиіс. Жергілікті билік бөгеттердің тозығы жеткенін білген. Дауылдың болатынан да хабардар болды. Неліктен соның барлығының алдын алмады? Қазір Ливияға әлемнің түкпір-түкпірінен гуманитарлық көмек көрсетілуде. Одан бөлек Түркия, Италия, Біріккен Араб әмірліктері және Францияны қосқанда 12 мемлекеттен құтқарушылар жіберіліп жатыр. Жексенбі күні болған селден 6 мыңға жуық адам мерт болып, 10 мың тұрғын іс-түссіз жоғалды. Салтанат Шырынхан, КТК.